12-сі Вафирриқаб, 12-сі құл азат ету. Енді Құдайға шүкір, қазіргі таңымызда біздің уақытымызда ондай құлдар жоқ, бірақ соған қатысты адамдарға көмектесу. Біреудің қарызына көмектесіңіз, соң қарыз дегеннен құтылдырыңыз сол адамды. Сондай қайырымдылық жасаған адамға иншалла осындай сауап беріледі. Жақсылықты болсын айт дейді. Уақытында құлдар болған, адамдар сол ақшаларын шығарып, құл сатып алып, азат етіп жіберетін. Бір адамға өмір сыйлайтын. Сол кезде сол адамдар айтады екен, өмір бойы мен сізге қарызбын енді. Кез келген уақытта мен сізге сіздің тілеулесіңіз болып жүремін, деп сол құлдар өзін азат еткен адамдарды өмір есінен шығармайды екен. Сол кісілердің қолынан келсе жақсылығын жасай береді екен, келіп айналып кепші. Енді ғұламалар айтады, бір адам егер сені құлдықтан азат етсе, сен өмір бойы оған құлшылық емес, жақсылық қылуға дайынсыз деді. Алла субханаһу ва тағала бізді әрбір сәтімізде өлімнен бізді құтқарып жатыр. Мысалы, Алла айтады, қазір мұрнымыздың тесігі бітіріп қалсыншы, Алла болмай қалсыншы не болады? Біттіңіз? Жоқ. Соны Алла тағала бізге өмір сыйлады, әрбір сәтімізде өлімнен құтқарып өмір сыйлап жатыр бізге қазір. Өлімнен құтқарып өмір сыйлап жатыр. Өмір бойы Алла тағалаға құлшылық қылуға не осында дәлелдер келтіреді.